Шымкентте есеп қисапты шағатын, тапсырманы бірден қағатын, қағылес оқушылардың жарысы болып өтті. Білім жолы интеллектуалдық марафоны алғаш рет Алматыда еліміздің білім және ғылым министрлігі бала құқықтарын қорғау комитетінің қолдауымен өткен болатын. Екіншісі енді міне Шымкентте ұйымдастырылды. Вундеркиндтер жарысынан Әйгерім Дәулетбекқызы. Білім жолы көп бала қалайтын осы жарыстағы жетістігіне қарай көп атана ұл-қызын вундеркиндке балайтын дода. Үш санатта өткізіледі. Ойлауы озық, қабылдау шапшаң, есепті шекілдеу күше шағатын нағыз интеллектуал оқушылар қатысады. Бұл жолғы сайыста 18 мектеп 9 бала бақшадан, бас аяғы 250-ге жуық балғын бақсынады. Екі балам қатысып жатыр. Юсимас орталығына қатысып жатқанымызға бір жылдан асты балдарымыздың дайындалуға. Нау төрт күннің аясында дайындық болды. Және жан жақтан қамтамасыз етіліп жатыр. Өте жақсы бұл өткізіліп жатыр. Маған ұнап жатыр. Бұл балалар екінің бірі егіздің сыңары елей бермейтін тұстарды байқайды. Түсініксіз сызбадан сурет көреді. Бейне табат. Ара салмағын ажыратып, есеп шығарады. Үйдегі үлкеннің өзін ұялтып қоюы әбден мүмкін. Бастаманың басығасында жүргендер бірақ нәрсенді дейді. Қымғуыт тірлікте қолы босай бермейтін атанаға. Қолғабыш жасап, 21-ші ғасырдың зияткер ұрпағын тәрбиелеу. Мы должны выявить и увидеть, какие у наших детей способности. Әр оқушы жеке тұлға, оның айрықша қарым қабілетін байқау арқылы баланың бағын ашу, сауатын көтеру, ерекше қырын дамыту біздің мақсатымыз. Асыл бала республикалық қауымдастығы, Каду мектепке дейінгі мекемелердің қазақстандық қауымдастығы, Юсимас Қазақстан халықаралық ментальдік арифметика балалар орталығы мен Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығы. Марафонның өтуіне мұрындық болған демеушілер осылар. Дариға Назарбаеваның бастамасымен басталып отырған асыл бала өзінің ұйымдастыруымен сол үшін бұл жерде мен өзім ойлаймын. Бұл жерде біз сондай мақсатқа жетеміз. Келешек балаларымызды, болашақ біздің балаларымызды керемет шығармашылық түрде дайындаймыз деп. Жарыс соңында озаттардың еңбегеленді. Білімі жоғары бағаланды. Жеңімпаздар сый сияпатқа ие болды. Арнайы диплом кубоктар мен алғыс хаттар ұстаз еңбегіне, бала ізденісіне, атана мақтанышына. Әйгерім Дәулетбекқызы, Әли Мәлік, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.